Облыс орталығында ғылыми клиникалық кардиохирургия және трансплантология орталығында халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған Қазақстан, Индия, Чехия, Белоруссия, Өзбекстан, Түркменстан, Германия, Түркия және Қырғыз кардиохирургтар қатысты. Үш күндік іс-шара аталмыш клиниканың 15 жылдығына арналды. Конференцияның салтанатты ашылу рәсіміне Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Нұржан Кәлендеров және өзге де құрметті қонақтар қатысты. Мұнда үш күн бойы шетелдік мамандар күрделі операциялар арқылы өздерінің тәжірибелік істерімен бөліседі. Бүгін олар клиникадағы үш бірдей науқасқа күрделі ота жасап жатыр. Науқастардың алды 5 айлық нәресте. Операцияны беларусьтық кардиохирург жасады. Науқастардың бәрі Жамбыл облысының тұрғындары. Наша клиника смогла. Бүгінгі халықаралық конференцияға көптеген шет мемлекеттерден 50-ге жуық дәрігер келді. Бүгінгі іс-шара клиникамыздың ашылғанына 15 жыл толуына орай өткізіліп жатыр. Келген қонақтардың бәрі жоғары санаттағы дәрігерлер. Мұнда олар күнделікті оталар жасау арқылы өз тәжірибесімен бөлісіп жатыр. Қазір ота жасап жатқанда Беларусия және Түркия елінен келген кардиохирургтар. Іс-шараның екінші күні Түркістан қаласында жалғасады. Онда шетелден келген қонақтар отандық дәрігерлерге дәріс оқиды. Күрделі отау жасау барысы тұрғысында ақыл кеңестер айтылады. Мен осындай тамаша өте сұлу қаланы көргеніме қуаныштымын. Бұнда келген өзге де әріптестермен көптеген мағлұматтар алып, іс тәжірибелерімен бөлісіп жатырмыз. Бұнда іс-шараны біз секілді мамандарға берері көп. Кардиохирургия үнемі даму үстінде келеді. Адам өмірін сақтап қалуда тынымсыз еңбек ететін мамандар осы халықаралық конференцияда білгендермен бөлісіп тәжірибе алмасты. 8 мемлекеттен атарта келген ғалым дәрігерлердің айтары да бір-біріне үйренері мен үйретері де көп екені белгілі. Лаура Әбдіқадырқызы, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.